туралы айтылған атасы немесе әкесі ол балаларға көбінде тәрбие береді, қыз балаларға анасы береді, сол туралы айтылған. Ағаштан ағаш сәнін алады, адамнан адам тәлім алады. Өте керемет айтылған мақал. Бұл жерде мысалы бір досыңды алатын болса, ол жерде досы сол досына қарап тәлім алады, яғни тәрбие алады деген мағынада. Ол жақ адамның тілі болып саналады. Қазіргі заманда адамдар, жанындағы адамдар туралы мысалға артық әңгіме ауыз сөз естісе, оны көбісі қатысам болып таратады деген сияқты. Мысалы, нақтысын білмей жатып, алдын ала ойлама айтпа деген сияқты. Дұрыс қанаттанған түзу ұшады. Бұл мақалда тәрбие жайлы айтылған, баланы кішкентай кезінен бастап тәрбиеге үйрету керек. Яғни бала кішкентай кезінен қандай тәрбие алады, соны өскен кезінде сол тәрбиемен ары қарай кете береді. Не көрсең ұшқанда соны білесің деп тұр. Яғни бала отбасында не көреді, соны болашақта ортасына көрсетеді. Мысалға қазақ халқы текті халық болғанымен баланың тәрбиесіне қатты мән аударған, сол кезден бастап балаға қатал қараған. Сол үшін баланың мысалға айтады ғой, ағашты қалай отырғызсаң солай өседі деп. Сол үшін ағашты қатты ұстамау керек, және бос та ұстамау керек деп есептеймін. Қиындықтарымыз алып шығады. Білімді адам ешқандай жерде қалмайды. Енді ақыл білім тосмайтын тон, ақыл тосмайтын кен. Ол ақыл мүлдем шексіз ол. Еттер ат. Есік алдында төбе болса, еттеп қойған атпен тең. Ананың көңілі балада. Ананың көңілі далада. Оқу білім бұлағы. Өмір шырағы. Қыз шырағы, сырма шырағы. Көздеп істен үшін Исламия Айым арпатталады. Сіз Тойлыбай Балзан арпатталады. Байтақбай Айым арпатталады. Өзінің біліктілігімен, біліктілігін мақалға деген жүйріктігін көрсеткен Темірхан Еркежан арпатталады. Білім алушыларымыздың білімен біліктілігін жанды анықталған атасам үшін Ерлан Қазақ әсіп жүрсе болып үшін барады. Yeah, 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 y